ағартушы, қоғам қайраткері, ғалым Қоңыр Қожа Қожықов қазақ мемлекеттілігін жаңғыртуды көздеген ұлт қайраткерлерінің алғашқы легінде күрескен өте белгілі тұлға. Бүгінде Алаш қозғалысы деп аталатын қазақ ұлт азаттық қозғалысына белсенді түрде қатысқан көрнекті қайраткерлердің бірі. Қоңыр Қожа Қожықов 1880 жылы бұрынғы Ақмешіт, Перовск, қазіргі Қызылорда қаласы түбіндегі Қоғалы көлде туған, ауыл молдасынан сауат ашқан. Қаладағы қазақ-орыс мектебінде оқып, Ташкенттегі Түркістан мұғалімдер семинариясына түскен. Осы оқуын 1900 жылы бітіріп, шын мәніндегі ағартушылық қызметпен шұғылдануға кірісті. Перовскіде теміржол жұмысшылары мектебінде сабақ берді. Тыңдаушыларына бірінші орыс революциясы оқиғалары жөнінде еркін пікір айтам деп полиция қадағалауына ілікті. Біраз уақыт Қоғалы көлде ашылған жеке мектепте бала оқытты. Сосын Түркістан қаласы түбіндегі Қарнақта, одан қазіргі Өзбекстандағы Андижанда империя мүддесі үшін ашылған орыс туземі оқу орындарында мұғалім мектеп меңгерушісі болған. Педагогикалық қызметті Ақпан революциясына дейін атқарды, әрі оған үлкен жауапкершілікпен қарады. Мұсылмандық діни білім беру ісіндегі революциялық бағыт, яғни мектептер мен медреселерде зайырлы ғылым негіздерінде оқыту мәселесі Қоңыр Қожаға үлкен ой салады. Зерттей келе, ағарту ісіндегі көп кемістіктің қазақ тілінде арнайы жазылған сауат ашу кітабы жоқтығына байланысты екеніне көзі әбден жетеді. Молдалардың да балаларға қазақша жазуды үйрете алмауы, қолдарында сауат ашуға лайықталған қазақша кітаптары болмағандықтан деп түйеді. Сол мақсатта алғашқы қазақ әліппесін жасайды. Бұл Қоңыр Қожа Қожықұлының патшалық Ресей заманында өзін жанашыл педагог ретінде танытуы еді. Қоңыр Қожа Қожықовтың жұбайы Латипа Мұнайтпасқызы Лапина Қожықова жастайынан қол өнер шебері ретінде танылған ісмер, әуезді дауысы бар әнші еді. 1921 жылы Ташкентте өтіп тұрған шығыс кештеріне қойылым әзірлеу барысында талантына куә болған Дінші Әділов 1925 жылы оны Қызылордада жаңадан құрылып жатқан ұлт театрына жұмысқа шақырды. Содан Латипа кәсіби сахна өнерінің негізін қалаушылардың біріне айналды. Ол кейінірек 1933 жылы музыка театрының да іргетасын қаласты. Опера театры өнерпаздарының құрамында 1936 жылы Қазақ Республикасының Мәскеудегі 10 күндігіне қатысты. Қолданбалы өнердің майталман шебері ретінде ол әр кезде биік деңгейдегі құрметті қонақтарға сыйға тартылатын ұлттық көркем бұйымдарды мемлекеттік тапсырыс бойынша жасап жүрді. КСРО суретшілер одағының мүшесі болды. Қоңыр Қожа мен Латипа Қожықовтардың балалары да қазақ өнері тарихында өзіндік мәртебелі орындар иеленген белгілі тұлғалар болды. Қожа Ахмет қазақтың алғашқы кескіндемеші, карикатурашы, суретші, графигі. Құл Ахмет тұңғыш театр және кино суретшісі, график. Нұр Ахмет мүсінші, монументалист. Сұлтан Ахмет атақты кинорежиссер ретінде мәлім. Қоңыр Қожа мен Латипа Қожықовтардың балалары да қазақ өнері тарихында өзіндік мәртебелі орындар иеленген белгілі тұлғалар болды. Қожа Ахмет қазақтың алғашқы кескіндемеші, карикатурашы, суретші, графигі. Құл Ахмет тұңғыш театр және кино суретшісі. Нұр Ахмет мүсінші, монументалист. Сұлтан Ахмет атақты кинорежиссер ретінде мәлім. Қожықовтар әулеті республиканың өнері мен мәдениеті тарихында өшпес із қалдырды. Бірақ дегенмен әулет мүшелерінің қай-қайсысы да өздерінің мүмкіндіктерін мейлінше ашып көрсетті деп айта алмасақ керек. Өйткені саяси қуғын-сүргін науқаны оларды айналып өткен жоқ. Қоңыр Қожа Қожықұлы 1938 жылы Алматыда атылды. Артында төрт ұлы мен қалған жары Латипа тағдырдың күллі тауқыметіне төтеп беріп, ошақ отын сөндірген жоқ. Сахна жасалаушы және ұлттық киім кешек үлгілерін жасап төгуші ретінде өзі іргесін қаласқан бүгінгі Әуезов театрында
11 жыл, одан тап сол кәсіби мамандығымен Абай атындағы опера және балет театрында 22 жыл бойы еңбек етті. Қазақтың сәндік қолданбалы өнерін әлемге танытқан өнерпаздар көшін бастап, алғашқы қарлығаш ретінде танылды. Балаларының төртеуі де қазақ өнеріне өзіндік бедер салған белгілі де қадірлі адамдар болды. Бірақ олардың өмір жолдары қиындықтарымен астасып жатты. Әкесінің артын ала Қожа Ахмет Қоңыр Қожаұлы репрессияланды. Оның үш інісі отанға адалдықтарын дәлелдеу мақсатымен екінші дүниежүзілік соғысқа аттанды. Алайда ұлттық кадрларға мұқтаждық ескеріліп, Құл Ахмет Қоңыр Қожаұлы әскерден шақырылып алынды. Орталықтан Алматыға көшіріп әкелінген киностудияға орналастырылды. Дегенмен, халық жауының баласы деген таңба ұдайы оның да, майдангер інілерінің де өмірі мен шығармашылығына ауыр салмақ түсіріп тұрды. Соған қарамастан, ағайынды Қожықовтар жоғарыда айтылған салаларда мақтаныш етерліктей жетістіктерге жете алды.